Дамир! Не болып қалды? Сен тағы не бүлдірдің? Пәтерді кепілдікке қойғаның рас па? Қалай дәтің барды сенің? Не істейміз енді? Тағы да сен әпкеңе жалынамыз ба? Мен өзім бір амалын табамын. Не? Бір аптадан кейін біздің пәтеріміз тартып алады. Сен не істедің, Дамир? Кешірші мен, Жанар. Сенің артыңнан келген шығар. Бар, есікті аш. О, Асхат. Дамир, қалайсың? Жақсы. Кір. Асхат, сәлем. Сәлем, Жанар. Көмекке сені шақырған екен ғой. Кел, отыр. Шай ішеміз. Отыр. Дамир, мен телефонмен тік түсінбедім. Не болып қалды? Кімге қарсысың? Асхат. Барлық қарыздан бірден құтылам деп ойлағам ғой. Бәрі жан жақтан қысым қалып, сосын осындай шешімге келдім. Бір аптадан кейін біз үйден шығарайын деп жатыр. Дамир, ақылды жігіт едің ғой. Ол ақылды. Оған күйеуге шыққан мен ақымақпын. Жанар, мазан алмай қоя тұршы. Әрі қарай не болды? Мен делдалды тауып, пәтерді кепілге қойдым. Сосын барлық ақшаны букмекерлік кеңсеге апарып, бәстіктім. Негізі үлкен табысқа кенелуім керек еді. Қысқасын айтқанда, біреулер арқылы ойынның нәтижесін арзанға сатып алдым. Дамир, бұл алаяқтық екен, қалай түсінбегенсің? Енді жолым болып кететін шығар деп ойладым ғой. Қанша толдың? Барлығы 10 миллионды. Енді қалай өмір сүреді екенбіз, а? Жанар, сабыр сақта. Мен бір жолын табуға тырысам. Бір апталық күнкөріске жетіп қалар. Рахмет, Асхат. Саламат Асанұлы, Жәңгір Мұратұлы келіп тұр. Саламатсың ба, саламат. Кіруге бола ма? Кіріп қойдың емес пе? Алдын ала ескертпегеніме кешірім сұрайын. Іскер адамдар бұлай жасамайды әрине, бірақ жағдай солай болып қалды. Қарақшылар айтып келмейді. Қарақшы? Саламат, қайдағы қарақшы? 90 жылдар келмеске кеткен жоқ па? Байқайым, сен мен туралы көп білетін сияқтысың. Адамдар заманына сай өзгереді.
табиғаттың заңы емес. Сонда сен жақсы жағына қарай өзгердім демекпісің. Міне жаңалық. Мысқылыңның астарын түсініп тұрмын. Мүмкін ол да дұрыс шығар. Кезінде не істемедік. Қазір сол күнәміздің де салмағын түсінем. Бірақ өмір сүріп жүрміз. Адалдық керек. Ол жылдарда мына сен сияқтылар. Анау сияқтылар. Өте көп болатын. Қалай өмір сүргілерің десе, солай өмір сүріңдер. Бірақ менің көзіме көрінбесеңдер болды. Не ойласаң да, Ермектің қазасына қатты қайғырам. Айтарыңды айтып болсаң, кете бер. Қайғыма ортақтасқаныңды қабыл алдым. Сол оқиғаға менің қатысым бар деп ойлайтын сияқтысың.